we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Рахмет, бірін-бірі гүлім деген, бірін-бірі жырым деген бүгінгі қосылған қос аққудың әрине жүрегі тебіресе тұрған жағдайы бар. Әрине баршаңызды күткен армандарыңыз бүгін Қасымбек пен Мерекүлдің бақыт той ардақтағайын. Олай болса екі жастың өмірі қашанды ұзақ, махаббаты мәнді, өмірі сәнді болсын деп баршаңыз тағы да бір қол соқ қошеметтеп қойсаңыздар ағайын. Әрекелді әс халқым елің дархан, жерің дархан. Даңқымыз көкте ұшпақ қонған қазақта ел бар мекен бұл ғаламда. Бақ пен қызыр екеуі тең бұйырғанды бүгін орындарыңыздан тұрып, назарды ортаға бұрып бүгінгі отан құрған Қасымбек пен Мерекүлді ортамызға қарсы алайық ағайындар. Екі ғашық, екі ғашық, келе жатыр қол ұстасып. Екі ғашық, қатыры көтірі ағайын. Рахмет, ардақты ағайындар. Қасымбек пен Мерекүл бақытты болсын ба? Өмірде көп балалы отбасы болсын ба? Бәрекелді, рахмет. Дәл осындай баршаңыз бақыт болыңыздар. Қымбатты ағайын, атақты Қалқаман Сарин ақын ағамыздың бір керемет өрен жолдарында бұлай деп жырлаған айналайын бауырым. Жақсылық жасасаң, анаңа жаса. Жаныңа медет сұраған көрсетпей сол жан саған оңаша. Көзінің жасын бұлаған. Жақсылық жасасаң, жарыңа жаса. Жанарында ойнар жал сезім. Жарыңның асқан бағынан аса. Жалған әле бар өйчізің. О ардақты ағайын, жақсылық жасасаң, бауырыңа жаса. Күн ара емес, күніге жаса. Күлерсің кейін, жыларсың дағы. Жақсылықты осы өзіңе жасап, жүргенде шығарсың дейді. Бүгін міне сенің отан қорғаның бүкіл елге деген жақсылығың деп Қасымбекке жақсылап қошеметтеп қояқ ағайын. Рахмет, ал ендеше бүгінгі қос аққуымызға деген арнайы бүгінгі Қасымбек, яғни бүгінгі жездесі Жасұлан мен Қарлығаш екеуіңізді ортаға шақырайын, қол соқ қошеметтеп қояйық. Ал енді қымбатты ағайындар, ата-аналарымыз, сіздерге мен бір керемет сөз айтайын. Осы біздің өлең шумаққа мына қымбатты қонақтар қосылса, қошеметтеп отырады. Ата-ананың арманы, арманының бәрмәні, ол қызының тағдыры күтіп тұрар алдағы. Рас болса, бір қол соқ қошеметтеп қойыңыздар ағайын. Ата-ананың арманы, ұлдың бағын шаңғаны, жақсы келін болатын ибалы қыз алғаны. Ата-ананың арманы, қыздың бағы шаңғаны, өзін қыздай көретін құтты елге қонғаны. Ата-ананың арманы, ата-әжелерінің бағы шаңғаны, немересіне искеп, ақ беске салғаны. Ата-ананың арманы, таудан биік талғамы, олар үшін барлығы осы өмірдің балдары деген екен. Құдай қаласа, мұсылманда 40 парыз бар, соның бірі қызың бой жетсе тұрмысқа бер, олың ер жетсе ұясына қондыр деген екен. Әрине, әкеден асқан жан бар ма, әкеден асқан тау бар ма, әкенің айтқан ақылын әрдайым естен шығарма дейді. Сондықтан біз ерекше құрметпен, қошеметпен Сәдуақас құдамыздың алғашқы тілегін қабыл алыңыздар ардақты ағайын. Келіңіз әке.